Басты ақпараттық арна өзімізді жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей, армысыздар. Атом электр станциясы салынатын ауданды таңдау кезінде өңірдің сейсмикалық жағдай ескерілет. Мұны энергетика вице-министрі Асхат Хасенов айтты. Оның сөзінше қазір нақты ауданды анықтау бойынша қоғамдық талқылау жүріп жатыр. Биыл атом электр станциясын салу технологиясына қатысты түпкілікті шешім қабылданады. Бүгінде базалық жобалау басталып кетті. Яғни қазіргі таңда жүргізіліп жатқанына қоғамдық талқылау жұмыстары ол нақты аудан бойынша, ауданды айқындау жұмыстары, бұдан кейін нақты орынды жобалық негіздемен дайындалған кезде және құрылыс жұмыстарын бастау үшін кем дегенде үш бәсекеде болатын нақты орын анықталатын болады. Техникалық, экономикалық негіздеменің аясында. Соған байланысты әр сатыда сейсмикалық ахуал ескерілетін болады. Бүгін Қазақстаннан Түркияға кезекті гуманитарлық көмек жөнелтіледі. Жүктеген ұшақ Ақтөбе халықаралық әуежайынан ұшып шығуы тиіс. Бұл еліміздің батыс өңіріндегі әуе айлағынан жөнелтілетін екінші рейс. Өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожин тікелей байланысқа шықты. Мансұр, қайырлы күн. Сөз кезегі өзімізде. Қайырлы күн, Жанар. Иә, Түркиядан жеткен мына ұшақ шамамен бір сағат бұрын Ақтөбе жеріне келіп қонды. Бірден әуежай қызметкерлері көріп тұрғандарыңыздай жиналған жүкті тиеуге кірісті. Себебі әрбір минут санаулы. Зілзаладан зардап шеккендерге көмекті неғұрлым жылдам жеткізу керектігі айтпаса да түсінікті. Гуманитарлық жүкте бірінші кезекте аса қажетті бұйымдар жиналған. Бұл заттардың қайдан келгендігін облыстық кәсіпкерлік бөлімінің басшысы Нұрхан Төлемұратовтан сұрайық. Нұрхан Нұрланұлы, осы өзіңізге сөз кезегін берейік, қай жерден жиналған жоқ? Бүгін 15 ақпан күні Ақтөбе халықаралық әуежайдан Шымкент қаласының тұрғындары, кәсіпкерлері жиналған 40 тоннаға жуық гуманитарлық көмек Түркия еліне жеткізіледі. 14 ақпан күні жүк келді, ақтөбелік волонтерлармен түсіріліп, реттеліп, қазір әуежайға жүктелуге дайындалды. Осы гуманитарлық көмек ішінде аса қажетті қазір жылы киімдер, жеке гигиеналық құралдар бар, сонымен қатар балаларға арналған тағамдар бар. Сұхбатыңызға рахмет. Айта кетейін, өткен аптаның соңында ақтөбеліктерде жылу жиып берген болатын. Жергілікті ірі компаниялар мен волонтерлер 30 миллион теңгеге 11 тоннаға жуық гуманитарлық жүк жөнелтті. Бұдан бөлек қаржылы аударып жатқандар да аз емес. Әуежай өкілдері кезекті рейске Маңғыстау облысынан келетін заттарды тиейтіндігін айтып отыр. Әзірге менде бар ақпарат осы. Жанар, көп рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Мансұр Есқожин болатын. Жалғастырайық. Түркия мен Сирияның зілзала болған аймағында тырысқа көршуі мүмкін. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы өкілдері осылай деп дабыл қағып отыр. Өйткені өңірде таза суға қатысты қиындықтар бар. Сирияда жер сілкінісіне дейін індеттің таралуы тіркелген. Желтоқсанда ауру жұқтырғандардың саны 60 мыңнан асқан еді. Ол аздай қарулы Қақтығыстан ауруханалардың жартысынан астамы жұмыс істемей тұр. Ұйым халықаралық қауымдастықтан 40 миллион доллар сұрап отыр. Бүгінде тырысқақтың өршуі әлемнің 20-ға жуық елінде тіркелген. Су мен қамтамасыз ету жүйесіне айтарлықтай зақым келген. Бұл түрлі жұқпалы аурулардың таралу қаупін арттырады. Біз қазір Біріккен Ұлттар ұйымы, сондай-ақ Түркия және Сирияның салалық министрліктерінің өкілдерімен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Бүгін Жаңа Зеландияда жер сілкінді. Зілзала күші Рихтер бағамен 6.1 балл болған. Геология қызмет мәлімдеуінше жер асты дүмпуі 50 шақырым тереңдікте, Парапара мұғаласынан 50 шақырым қашықтықта болған. Қазір Жаңа Зеландияда Габриэль дауылынан кейін қалыпқа келтіру ісі қарқынды жүріп жатыр. Билік табиғи апат салдарынан келген ақшалай шығынды есептеп болған жоқ. Дауыл соңы тасқынмен лай көшкініне ұласқан еді. 4 адам көз жұмған. Мыңдаған тұрғын үйін тастап бас сауғалады. Төтенше жағдай министрлігі бұл ел тарихындағы ең жойқын дауылдардың бірі болды деп бағалап отыр. Үкімет төтенше жағдай жариялады. Ел тарихында осындай шара үшінші рет қабылданып отыр.
Батуми мен Тбилисидің тұрғын үйлері 7 балдық жер сілкінісіне шыдамауы мүмкін. Өйткені Грузияның бұл екі қаласының құрылыс сапасында түйткіл көп, дейді мамандар. Түркиядағы зілзаладан кейін ғимараттардың сейсмикалық жағдайы туралы мәселе көтеріле бастады. Аталған елде жер асты дүмпуі жиі болып тұрады. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Грузия, бүкіл Кавказ өңірі секілді сейсмикалық белсенді аймаққа жатады. Сол себепті жер сілкінісі жиі тіркеледі. Сақтықта қорлық жоқ демекші. Түркиядағы табиғат апатынан кейін мамандар құрылыс сапасына қатысты мәселе көтерген. Нәтижесі көңіл көншітпейді. Бір ғана Тбилисидегі тұрғын үйлердің 80% сейсмикалық төзімділік талаптарына сай емес. Бірақ мамандар дүрбелен салуға негіз жоқ дейді. Нақты мұнадай күні, нақты осынша балдық зілзала болады десе бұл өтірік. Қандай маман болмасын оған сенбеңіздер. Өйткені жер сілкінісін алдын ала болжау мүмкін емес. 2020 жылы Тбилисиде 4,5 балдық зілзала болған. Ол кезде 8 адам қаза тапты. 18 мың ғимаратқа зақым келіп, 70 мың тұрғын баспанасыз қалды. Тұрғындар бұдан да күшті жер сілкінісі тіркелсе, салдарын ойлаудың өзі қорқынышты дейді. Независимо от того, что Батуми... Батуми мен Тбилисиді салыстырсақ, соңғысы сейсмикалық белсенділігі жоғары аймақта орналасқан. Бірақ бұған қарамастан онда биік үйлер салынып жатыр. Олар сейсмикалық талаптарға сай келеме жоқ ба? Жеті тексеру жүргізілмеген. Бесіне алты балдық зілзала кезінде не боларын болжау қиын. Көрші Арменияда 1988 жылы алапат жер сілкінісінен кейін Грузияда ғимараттардың сейсмикалық төзімділігіне қатысты талап қатаңдатылды. Оған сәйкес Тбилисидегі үйлер 8 балдық зілзалаға шыдас беруі тиіс. Бірақ қазіргі құрылыстар сол талаптарға сай келе ме, жоқ па? Бұл басқа мәселе, дейді мамандар. Потом огромная проблема, что кейбір тұрғындар үйлеріндегі көтергіш қабырғаларды бұзып жатады. Енді біреулер балконын алып тастайды. Мұндай жағдайлар Тбилисиде жиі кездеседі. Бұл үлкен мәселе. Біздегі тағы бір үлкен түйткіл бұл ескі үйлер. Негізі ескі Тбилиси Грузияның бетке ұстар орындардың бірі. Туристер арасында танымал жер. Бірақ сәулетшілер шаһардың бұл тарихи бөлігінде үйлердің түгелі дерлік апатты жағдайда тұрғанын айтып дабыл қағуда. Мақпал Сержанқызы, Жұлдыз Атагелдиева, Юлия Тужулькина, Шалва Сурамалашвили, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Немістің әуе тасымалдаушысы Люфтганзаның IT жүйесінде ірі ақау болып, Мюнхен мен Майдандағы Франкфурт әуежайларында дүрбелең туды. Өйткені тіркеу және отырғызу жүйелерінің жұмысы тежелген. Салдарынан компанияның тек Германияда ғана емес, әлемнің өзге елдерінде бірде-бір лайнері ұша алмай жатыр. Әзірге нақты қанша рейстің кешіккен туралы мәлімет жоқ. Әуе тасымалдаушы өкілдері ақауға не себеп болғанын айта алмайды. Ел жаңалықтарымен жалғастырай, Қызылордада бизнеске жол жобасы аясында 80 кәсіпкердің құқығы қорғалды. Олардың дені әкімшілік кедергілерге тап болған. Мәселен, кәсіп иесі бизнес ашу мақсатында жалғалған жер телімінің мерзімін ұзарта алмай 9 ай сенделген. Құжаттары түгел болса да жергілікті атқарушы орган негізсіз бас тартқан. Тіпті кәсіпкердің соңғы хатын жауапсыз қалдырыпты. Шарасыз күйге түскен ол құзырлы органдарға шағымданған. Мәселеге Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері араласқан. Кейін жер теліміне қатысты құжаттар небары 2 күнде дайын болған. Зерделеу барысында 2022 жылы жергілікті атқарушы органның жер учаскесін жалға беру мерзімін ұзарту жөнінде тағы 7 кәсіпкердің өтініштерін қанағаттандырудан бас тартқаны анықталды. Департаментпен жергілікті атқарушы органның бірлесе талқылау нәтижесінде барлығы 8 кәсіпкердің өтініштері қайта қаралып, жер телімін жалға беру мерзімін ұзарту туралы шешім шығарылды. Бизнесті жүргізудегі кедергілерді анықтау және жою жұмыстары жалғасады. Екібастұзда электр энергиясын тұтынушыларға 500 миллион теңге компенсация төленеді. Экономикалық қылмысты тергеп-тексеру департаментінің инспекторлары монополистің электр құрылғыларын жөндеуге жұмсалған 2,4 миллиард теңге шығынды тарифті көтеру арқылы өтеп алмақ болғаны анықталды. Жабдықтар ешқандай жөндеуден өтпеген, мердігерлер тек жалған несие фактурасын толтырған. Нәтижесінде екі компанияның директоры қылмыстық жауапкершілікке тартылып, шартты түрде бас бостандығынан айырылды. По результатам расследования уголовного дела қылмыстық істің нәтижесі бойынша өтемақылық тариф енгізілді. Тұтынушыларға қайтарылған соманың мөлшері 500 миллион теңгеден асады.
Астанада 18 мыңға жуық тұрғын алимент төлеуге міндеттелген. Оның ішінде 4 мың адамның жылдар бойы жиналып қалған қарызы бар. Бүгінде олар балаларына 3,5 миллиард теңге берешек. Алимент төлеуден қашпайтын тек тұрақты табысы жоқтарға не істемек керек? Тілшіміз айтсын. Ана балана школдан алып кететін аппаратын адам жоқ, оны оқыту керек еші. Қыз садикке барады, но пока бармайды, просто қаражат болмайды. Үйдегі шиеттей балаларына қарайтын адам болмаған соң Айдан Әубәкірова әзір жұмысқа шыға алмай жатыр. 2016 жылы ажырасқан келіншек тұрмыс тауқыметін жалғыз өзі тартып келеді. Әубаста алимент төлеп жүрген бұрынғы күйеуі тұрақты жұмысы болмағандықтан уақыт өте келе қарайласудан қалған. Мен су диспетчерлерге бардым, айттым ол кісілерге. Неге төлемей атыр? Мен оған да айттым төле деп. Ол жұмысқа кірет, шығып кетет, кірет солай жүрді. Через су диспетчерлерге төлеп жүрген, одан кейін тағы төлеген жоқ. Иә, 1,5 жыл жұмысы жүрген Бекзат Серіковтың алимент бойынша 2,5 миллиондай берешегі жиналып қалды. Балаларына ақша жіберіп қолдау үшін прокуратураның арнайы бағдарламасына жүгінген. Сол маған прокуратура звондап, кездесіп жұмыс тауып берді. Барып бірге не өттік, жұмыс қамту орталығына бардық. Содан кейін осында мебельный цехқа жұмысқа кірдік. Сол осында кіргеніме бір апта болды, 10 күн стажировка өттім. Енді осында жұмыс істеп алиментімді төлеймін. Қалалық прокуратура өзге де мемлекеттік органдармен бірлесіп тұрақты табысы жоқ борышкерлерді жұмысқа тұрғызумен айналысады. Былтырдан бері борыштың жалпы мөлшері 3,5 миллиард теңгеге дейін азайтылды. Былтыр алимент бойынша қарыз 2 есе артық болған еді. 2022 жылы алимент төлемейтін жұмыскерлердің 120-дан астам нақты есепке тұрғызсақ, оның ондаған үстінде жұмысқа кіргізілді. 2023 жылы бір ай жарым көлемінде осы алимент төле алмай жүрген борышкерлерді жұмысқа орналастыру барысында 10 борышкерлерді жұмысқа тұрғыздық. Былтыр алимент төлеуден жалтарған 225 адам әкімшілік жауапқа тартылды. Тағы 11-іне қылмыстық жаза қолданылған. Жүздеген борышкердің көлігі айып тұрағына қойылды. Қалалық прокуратураның мәліметі бойынша биыл 10 адамға әкімшілік, 3 борышкерге қылмыстық жаза қолданылды. Мұндайда жазаның ең ауыры 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру екенін айта кету керек. Бақыт Топтаева, Ербол Дайыров, хабар 24. Ақ жол партиясы мәжіліс депутаттығына үміткерлерге орталық сайлау комиссиясының кандидаттық куәлігін тапсырды. Куәліктерді партия төрағасы Азат Перуашев берді. Жиынға елордадағы партия мүшелері қатысты. Ал кәсіпкерлер партияның атынан тізімге енген аймақтардағы кандидаттар куәлік табыстау рәсімін онлайн тамашалады. Партиямыздан 54 адам деген бұл тізім бойынша түсетін, және де 24 мажоритарлы жүйеменен сеніп жатырмыз. Көбісі кәсіпкерлер, түрлі саланың өкілдері, ішіндегі шағын және орта бизнес те бар, оның ішіндегі машина жасаушылар да бар, оның ішіндегі енді кімдер де құрылысшылар да бар. Сайлауға қатысты тұрғындардың пікірі қандай? Жұрт саяси науқан жайында не білет? Әлеуметтік сауалнамаға қатысқан елордалықтардың пікірін тыңдап көрейік. Барасыз ба, қатысасыз ба? Иә, әрине, қатысам. Не себепті барып дауыс бересіз? Әрқайсы дауысы маңызды ғой сайлау үшін. Иә, барамын шынымен де. Ел болашағы үшін мен дауыс беруге барамын. Еліміздің болашағын ойлап, алдымыздағы облыс депутаттарына сайлау беру үшін, дауыс беру үшін. Әлбетте. Қандай себеппен, не үшін барасыз ол сайлауға? Бар адам қатысу керек деп ойлаймын өзім. Балаларымыз үшін, болашақ, сол бәрі үшін дауыс береміз. Өзіміздің аға азаматымыздың құқығымызды білдіру үшін барамыз. Не күтесіз жалпы ол сайлаудан? Жақсылық күтеміз, бәрі не отанымыз барлығы көркейе берсін. Жалпы сайлау туралы не білесіз сіз? Сайлау туралы мәжіліске депутаттарды сайлайды ғой. Сол мен қазір интернет анамды қарап отырмын, сол кандидаттар қандай программалары бар екен деп.
Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Абай облысының бірнеше ауданында жергілікті шенеуніктер 100-ге жуық шаруа қожалығын әуреге салған. Әкімдік қызметкерлері дайын тұрған құжаттарды бермей, түрлі сылтаумен уақыт созған. Іске сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Абай облыстық департаменті араласқан, сол мәселе шешілді. Сонымен қатар Семей қаласында гүл сатумен айналысатын кәсіпкерлер 3 ай бойы жер телімдеріне жалдау мерзімін ұзартылмапты. Әкімдіктегілер бұл қала көркін бұзат деген жүлеумен тиісті шешім шығармаған. Нәтижесінде тараптармен ой-пікір алмасып, әкімдікке іс-әрекеттерінің заңсыз екенін жеткізіп, осы мәселенің оң шешімін шығардық. Мәселен, Абай, Жарма аудандарында жер телімдерін жалға алу шарттарын созбалап, уақытылы бермей отырған жайттар орын алған. Оған қоса, осы шарттардың ішіне заңда қарастырылмаған кәсіпкерлердің құқықтарын шектейтін қосымша талаптар енгізілген. Шығыс Қазақстанда тұрақтандыру қорындағы азық түлік пен көкөніс мамыр айына дейін жетеді. Базарда бағасы шарықтап кеткен кейбір өнімді арзан алуға болады дейді жауаптылар. Пияздың келісі әлеуметтік павильонда 110 теңгеден сатылып жатыр, күніне 3 тонна өтіп кетеді. Сәбіз бен картопты 120, орам жапырақты 100 теңгеден алуға болады. Биылғы маусымға 9000 тонна өнім дайындалған екен. Көкөністен өзге қарақұмық, макарон, күнбағыс, май сынды қажетті азық түрлері де бар. Шаһарда 61 әлеуметтік сауда орны жұмыс істеп тұр, жақында тағы 5 нүкте ашу жоспарланып отыр. Енді бізге тамақ кішкен арзан болған дұрыс қой, енді біз сондай көп пенсия алмаймыз екен. Ұн арзан болса, май рошкилер арзан болса, біздің жейтініміз сол ғой енді. Мы стараемся расширять. Біз сауда нүктелерін көбейтеміз, өйткені меморандум бойынша жасалған келісім шарттар әлі бар. Тұрғындарға ыңғайлы болу үшін қаланың барлық ауданын қамтимыз. Тартыл фестің тарландары Астанада бас жүлдеге таласады. Республикалық турнир 18 ақпанда өтеді. Жас спортшы әлем чемпионы Наиль Иминов Қонаев қаласының намысын қорғайды. Ол былтыр аймақтық сында бел темірге 31 рет тартылып, 35 рет тартылып бас жүлдеге иеленген. Іріктеу жарыстары 10 шілде мен 6 қыркүйек аралығында еліміздің барлық аймағында өтті. Үздік шыққан 180 атлет енді финалда күш сынасады. Наиль Иминовтың жасы 17-де. Стрит-воркаутпен айналысқанына 2 жылдан асыпты. Карантин кезінде бос уақыт көп болғандықтан көшедегі спорт алаңында жаттыға бастадым, дейді ол. Көп уақыт өтпей кәсіби жаттықтырушының көмегіне жүгінеді. Бір жылда жоғары нәтиже көрсетіп, әлемдік жарыста рекорд жаңартқан. 2019 жылдан бастап жаттыға бастадым. Бір жылда әлемдік аренаға шықтым. Украинаның Киев қаласында өткен жарыста, Брусияда денені 151 рет көтеріп, әлем рекордын жаңарттым. Бұл рекорд әлі күнге өзгерген жоқ. Ол кезде 16 жасқа дейінгі спортшылар категориясында өнер көрсеткен болатынмын. Қазір Наилдің көп уақыты жаттығу залында өтеді. Өйткені алда жауапты жарыс Тартыл фестің финалы күтіп тұр. Жарыс талабы бойынша жаңа техникамен дайындалу керек. Айта кетейік, былтыр Қонаев қаласында өткен аймақтық жарыста Наиль турникке 35 рет тартылып, бірінші орынды иеленген болатын. Қап деп өкінетін сәт болған жоқ, бәрі ойдағыдай өтті. Қонаевта өткен жарысқа дайындалуға жарты жыл уақыт болды. Тек жарыс бірнеше рет кейінге шегерілді. Сол аздап шаршатты. Әйтпесе дайындық та жарыс та өз деңгейінде өтті. Ақтық сында да жеңімпаздар қатарынан көрінеді деп сенемін. Наильдің бабы келісіп тұр. Енді бағы шапса, алдағы жарыста да биіктен көрінетіні сөзсіз. Ал 18 ақпанда Астанада өтетін Тартыл фест спорттық жарысына ел аймақтарынан келген 180 атлет қатысады. Жарыстың жүлде қоры 54 миллион, ал бас жүлде 3 миллион теңге. Гүлжан Көленқызы, Сұлтан Бейсекенов, хабар 24, Алматы. Қарағандыда ардагерлер арасында дойбыдан Қазақстан чемпионаты басталды. Жарысқа еліміздің әр аймағынан 11 команда қатысып жатыр. 48 спортшының арасында 80-нің сеңгеріне шыққан қариялар да бар. Ойын 64 торлы тақтада өтеді. Команда мүшелері 7 күн бойы дойбының классикалық және рапид түрі бойынша бақ сынайды. 45 минуттан екі ойын ойнаймыз қарсыластарымызбен, содан кейін жедел ойын болады, рапид деп аталады. 10 минуттан тез ойнап, бүйірде ойланып отыруға көп уақыт бола қоймайды. Қарсыластарымыз өте мықты, бірақ енді ойынға қатысқан адам жеңемін деп келеді, үмітіміз үлкен.
Ал Газа секторында Рим дәуіріне жататын көне табыт табылды. Ежелгі молаға 2000 жыл болған. Археологтар табыттың қорғасынан жасалғанын және лауазымды адамға тиесілі екенін айтады. Жәдігер жақсы сақталу үшін ағаш контейнерге салынды, оны ашуға Франциядан арнайы мамандар шақырылған. Қазба кезінде көне қыш құмыралар да табылды. Әзірге айтарымыз осы, қазір күн тәртібі бағдарламасы болады, оның жүргізушісі Еркін Байғабылұлы, өткізіп алмаңыздар.